Мемлекетті қызмет көрсететін 4 мекеме біріктіріліп, елімізде азаматтар үшін үкімет корпорациясы құрылады. Бұл жөнінде бүгін инвестиция және даму министрінің орынбасары Сәкен Сәрсенов мәлімдеді. Мекеме заңды және жеке тұлғаларға бір терезе қағидаты бойынша мемлекетті қызметтер ұсынуды көздейді. Вице-министр таныстырған заң жобасына сәйкес енді халыққа қызмет көрсету, зейнетақы төлеу жөніндегі мекеме, жылжымайтын мүлік және жер қатынастары ғылыми өндірістік орталығының қызметтері бір корпорацияға топтастырылады. Жаңа мекеме алдағы жылдың 1-90-нан бастап іске кірісуі тиіс, және құжаттарды қабылдау, өңдеу және беруді осы ұйымның өзі жүзеге асыратын болады. Негізгі мақсат қазақстандықтардың барлық қажетті мемлекеттік қызметтерді бір жерде алуына мүмкіндік беретін бірыңғай жүйе құру. Бүгін мына қызмет көрсету орталықтың қызметін алатын болсақ, 246 сондай орталық бар. Олар 212 мемлекеттік қызмет көрсетеді. Дегенменен олардың да жұмысы адамдар қанағаттанбайды, көңілдерінен шықпайды. Себебі олар бар қызметті өздері көрсетпейді, тек қана мына құжаттарды алады. Сосын тікелей сонымен айланысатын мемлекет органдарға жібереді. Олар біреу айлап қарайды, біреу жылдап қарайды. Сондай болмау үшін мына тек қана документ, мына құжаттарды тапсыру емес, соның бар қызметін алу үшін осы корпорацияға тапсырма беріледі. Соның ішінде бәрі жасалады.